Шымкентте ежелгі жазбалардың бөлшектері табылды. Жергілікті археологтар оларды мемлекеттік ұлттық табиғи парк аумағында орналасқан үш Бастөбе қалашығының етегіндегі қорымнан анықтаған. Таулы аумақтарда алғаш рет жұмыс істеген ғалымдар маңайдағы тастардан ерекше біреуіне кезігіп, одан екі қатар салынған белгілерді байқапты. Мамандардың айтуынша, бұл ежелгі жазба және оған 2000 жылдан асқан. Әрі аталған жазбалар біздің заманымызға дейінгі алғашқы ғасырларда қазақтың ата-бабаларында жазу болғанын көрсетеді, дейді тарих ғылымдарының докторы Александр Падушкин. Оның сөзінше, ежелгі адамдар бұл таңбаларды жазу үшін ерекше тастарды таңдаған. Ғалым тіпті оның руна жазбаларымен ұқсастығы бар екенін айтады. Люди выбрали камень. Адамдар кварцы бар тастарды таңдап жазған. Яғни табылған екі тастың бірінде арнай белгілер бар. Осыған қарап тастағы кварц жолақтың қызметін атқарған деуімізге болады. Үшінші жолақта тұр, бірақ оған ештеңе жазылмапты. Бұл тасқа кем дегенде 2000 жыл болған.